Қайырлы күн, Атамекен бизнестің жаңалықтары қызметі өз жұмысын жалғастырады. Студияда Әлия Текенова. Қасым-Жомарт Тоқаев мұнай тасымалының баламалы жолын құруды тапсырды. Бұл туралы президент көлік транзит әлеуетін дамыту жөніндегі кеңесте айтты. Мемлекет басшысы шенділерге теңіз жобасы арқылы жаңа инвесторларды тартып, өзге мұнай құбырларының қуаттылығын арттыруды жүктеді. Бұл Каспи консорциумының уақытша тоқтауынан кейін қабылданған шұғыл шешім. Сарапшылар Ресей арқылы жөнелтілетін қара алтынның бір айға шегерілуінен Қазақстан 300 миллиард теңгеден қағылады дейді. Бір айда бюджеттік түсімдер 50%-ға азайып, экспорттық кірістер 70%-ға кемиді. Доллар мұнай-газ саласын қамтамасыз етеді. Егер бір ай ішінде ел бюджетіне шетелдік валюта құйылмаса, теңге одан әрі құнсызданады. Қазір де жағдай оңай емес. Баға тағы шарықтап, халықтың төлем қабілеті төмендейді. Каспий консорциумының жабылу себебі тек экологиялық бұзушылық емес. Мұның астарында саясат жатыр. Еске салсақ, Новороссийскінің Приморск аудандық соты экология талаптарын бұзды деген желеумен Қазақстандық құбыр желісінің жұмысын 30 күнге тоқтатты. Каспий консорциумы бұл істі кейінге шегеруді сұрағанымен алқа билер өтінішті жауапсыз қалдырды. Айта кетейік, Каспий құбыр желісі арқылы елімізде өндірілетін қара алтынның 90%-дайы экспортталады. Ресей валютасы 3%-ға құнсызданды. Оған әлемдік нарықта бренд маркалы өнім бағасының 9,45%-ға күрт арзандауы себеп. Доллардың индексі 20 жыл бұрынғы жоғары деңгейге, яғни 107 пунктке көтерілді. Оның үстіне көрші елдің қаржы министрлігі интервенция жасағалы жатыр. Қазір 1 доллар 63 рубльден асады. Бүгін көк қағазды 475 теңгеге айырбастауға болады. Юаньның рубльге шаққандағы бағамы 9,14, ал рубль 7 теңге 33 тиын. Мәскеу биржасында доллар мен еуроға шаққанда рубль 1,5-3%-ға дейін құнсызданғанымен, Қытай валютасымен жасалған сауда көлемі өте жоғары. Сала сарапшылары нарықтағы өзгерісті үкімет қабылдағалы отырған шешіммен байланыстырады. Ресейдің қаржы министрі мемлекеттік шығындарды азайтып, осы аптада интервенция жасауы мүмкін деген. Тиісінше рубльден басқа да дамушы нарық валюталары құнсыздана бастады. Жаһандық рецессия қаупі күшейе бастаған соң доллар нығая түсті. Газдың бағасы күрт қымбаттағандықтан Еуропаның шығысындағы елдерде экономиканың өсімі күрт азаятыны анық. Аққыш және оның одақтастары Ресей мұнайының шекті бағасын белгілеуге кірісті. Блумберг ақпарат агенттігі осындай хабар таратты. Олар теріскейдегі көрші өндіретін шикізат барелінің 40-60 долларын аспағанын қалайды. Кешелі бері әлемдік нарықта барелі 100-ден жоғары болған мұнайдың бағасы түсе бастады. Қазір америкалық шикізат 98 доллар 26 центке саудаланып жатыр. Бренд маркалы өнім бүгін тағы 2% арзандады. Қазір оның тамыз айындағы фьючерсі 100 доллардан сәл асады. Үлкен жетілікке кіретін елдердің жетекшілері өткен айда ұйымдастырған саммит кезінде Ресейде өндірілетін мұнайдың бағасын кемі 2 есе төмендету туралы бастама көтерген. Олар егер баға батыс белгілеген межеден асатын болса, Ресей мұнайын теңіз арқылы тасымалдауға шектеу жасау керек деген. Мұнайды молынан арзанға сатып жатқан Ресей Қытай нарығынан таяу шығыс және батыс Африка елдерін ығыстырды. Себебі локдаун жарияланған уақытта бағаны түсірген теріскейдегі көршіміз Қытайға көбірек шикізат тасымалдаған. Екі ай қатарынан Ресей мұнай саудасы бойынша ең ірі экспорттаушы Сауд Арабиясын басып озды. Осы сәтті оңтайлы пайдаланған Бейжіңдегі билік қоймаларын толтырып алды. Өткен айда Ресей теңіз және құбыр желісі арқылы тәулігіне 2 миллион баррель мұнай тасыған. Бұл Қытайдың жалпы сұранысынан 15%-ға жоғары. Бірақ бұлай жалғаса бермейтіні түсінікті. Себебі осы аймақтағы тағы бір ірі тұтынушы Үндістан тарапынан да сұраныстың жоғары болатыны анық. Инфрақұрылым салу бойынша Қытаймен бәсекелесуге кіріскен Еуропалық одақ Тәжікстанда әлемдегі ең биік платина салатын болды. Мақсат Орталық Азияны Ресейдің энергия ресурстарына деген тәуелділіктен құтқару. Тәжіктер гидроэлектростанция салуды 6 жыл бұрын бастаған. Енді оларға Еуропалық одақ инвестиция құяды. Жобаның жалпы құны 8 миллиард доллар. Бүгінде жалпы шығыны 3 миллиард доллар болатын жұмыс атқарылған. Душанбедегі билік
құрылысты аяқтай алмағандықтан Еуропалық одақтан көмек сұрады. Инвестициялық банк бөлінетін қаражат көлемі туралы ақпарат таратқан жоқ. Дегенмен блок жетекшілері бір жол, бір белдеу жобасы аясында аймаққа өз ықпалын жүргізіп отырған Бейжіңдегі биліктен қалыспай қаржы бөлуге кіріскен анық. Энергия ресурстарының күрт қымбаттауы, доллардың нығаюы дамушы нарық үшін үлкен соққы. Түркиядағы кәсіпкерлер шығынға баттық, банкрот болмасақ жақсы деп байбалам салып жатыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Бүгінде Түркиядағы жылдық инфляция 80%-ға жуықтады. Валюталары қатты құнсызданған. Қазір 1 доллар 17 лирадан асады. Қарапайым халық қымбатшылықтың зардабын тартуда. 60 жылдан астам қызмет көрсеткен жетекші орынға екі кәсіпорындардың өзі істерін дөңгелете алмай отыр. Былтырдан бері электр энергиясының бағасы 3 рет көтерілді. Ең ірі шығынымыз сол. Сондықтан бұрынғыдай бәсекелесе алмаймыз. Бір жылда Түркияда жанар жағармай 300%-ға қымбаттады. Сырттан тасымалданатын тауарлардың бағасы аспандап барады. Халықтың табысы көтерілер емес. Газ қымбаттап кетті. Барлық дүниенің бағасы шарықтап барады. Оның қашан арзандайтынын ешкім білмейді. Қандай да бір жоспар құрудан қалдық. Өнімізде күш табы кеде. Қыста тағдырдек дейтін болдық. Бұрында газ қымбат болғандықтан оны үнемдеп жағатынбыз. Енді оны сатып алудың өзі оңай болмайтын сияқты. Шығынымызды қанша азайтқанмен бірді бірге жетіп алмай жүрміз. Қазір инфляция ақш сияқты ауқатты елдерді де тығырыққа тіреп отыр. Ресей шикізаты импортына еш қатысы жоқ мемлекеттердің өзі энергия ресурстарының шарықтағанын айтып шағымдануда. Сымбат Серікқызы, Әлия Текенова, Атамекен Бизнес. Атырау облысындағы теңіз кенішінде жойқын жарылыс болып 85 жылы туған екі адам қаза тапты. Олардың бірі апат орнында тіл тартпастан кетсе, екіншісі теңіз Шевройл компаниясының клиникасында көз жұмды. Бұдан өзге тағы үш адам жарақат алған. Ауыр халдегі азаматтың бірі компанияға тиесілі тікұшақпен облыстық ауруханаға жеткізілді. Бүгінде апаттың себеп-салдарын анықтау мақсатында арнайы комиссия құрылды. Құзырлы органдарда тергеуді бастап кеткен. Қаза тапқандардың отбасыларына материалдық көмек көрсетіледі. Өндіріс орнында сенімді құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен оның қосалқы ұйымдары гидравликалық сынақ жүргізіпті. Процесс барысында қысым түсіп құбырлар жарылған. Төртінші жарақат алған жұмысшы жылы аудандық орталық ауруханаға жеткізілді. Ол кісінің жамбасы жабық жарақат алған. Оған да толықтай көмегін көрсетіліп жатыр. Жағдай орташа тұрақты. Бесінші зардап шегуші кен орындағы ТШО клиниканың медицина мекемесінің қызметкерлерімен, психологтармен психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Антикор өз қызметкерлеріне қатысты қылмыстық іс қозғады. Оларға фармация комитетінің бұрынғы басшысы Лариса Паққа рұқсат етілмеген тергеу әдістерін қолданды деп айып тағылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік күдіктілер ведомствоның бұрынғы қызметкерлері деген ақпарат таратты. 2017 жылы жемқорлық фактісімен қамауға алынған Лариса Пақты бір жыл бойы тергеу жедел тобы тергеген. Кейін қылмыс құрамының болмауына байланысты іс тоқтатылды. Ал 2019 жылы Лариса Пак қайтыс болды. Араға жыл салып айып таққандар марқұмды толық ақтаған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі таратылған Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының құқықтық мұрагері ретінде Лариса Пактың туыстарына қайғырып көңіл айтады және келтірілген зиян үшін ресми түрде кешірім сұрайды. Тергеу жалғасуда. Үтікпен азапталған талдықорғандық сотталды. Қаңтар оқиғасына қатысқан азамат Батырбаев 4,5 жылға шартты жазаға кесілді. 38 жастағы ер адамды құқық қорғаушылар тәртіпсіздікке қатысқан үшін ұстап, тергеу кезінде ұрып соғып, азаптап, қорлаған. Қазір тергеушілер үстінен де сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметкерлері тергеуді бастады. Ал азамат Батырбаев 5 жылға жуық пробация бақылауында болады. Ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырғандардың 33%-ға жуығы шекті балл жинай алмаған. Биылғы тестілеудің қорытындысы осындай.
көңіл көншітпейтін статистикамен ұлттық тестілеу орталығының директоры бөлісті. Бірыңғай тестілеуден кейін қанша оқушының сертификаты жоққа шығарды. Оған не себеп? Осы сұрақтарға дәл қазір студиямен байланысқа шығып тұрған әріптесі Маржан Жұбабай жауап беруге дайын. Маржан, қайырлы күн. Сіз эфирдесіз. Маржан. Қайырлы күн, Әлия. Негізгі ұбытының аяқталғаны кеше ғана болса да, қазірдің өзінде 15 оқушының нәтижесі жойылған. Оған себеп оқушылар ұбытыға пайдалануға тыйым салынған заттармен кірген. Сонымен қатар жалпы биыл небәрі 103 мың оқушы шекті 50 балдан аса алған. Тестілеу кезінде ереже бұзған үшін 322 тестіленуші аудиториядан шығарып, нәтижелері жойылды. Бұл көрсеткіш 4 есе өткен жылмен салыстырғанда төмендеп отыр. 2021 жылы аудиториядан 1305 тестіленуші шығарылған болатын. Ал биылғы ұбытының басты ерекшелігі оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуді екі рет тапсыру мүмкіндігін алды. Осылайша мемлекеттік грантқа сертификаттың балы жоғарысын ұсына алады. Жалпы негізгі ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға 290 мыңнан астам өтініш келіп түсті. Оның ішінде 160 мың өтініші бірінші мүмкіндікті пайдалануға, 130 мыңы екінші мүмкіндікті пайдалануға арналған. ұбт қорытындысы бойынша 154 мың талапкер екі мүмкіндікті есептегенде 276 мың рет тест тапсырды. Жыл соңына дейін тестілеудің барлық видеосы сақталып қайта қаралатын болады. Егер талапкердің тыйым салынған заттарды пайдаланып тест тапсырғаны анықталса, оның нәтижесі жойылады. Сонымен қатар, егер сол нәтижемен грантқа түскен болса, гранты да қайтарып алынады. Әлі әзірге менде бар ақпар осы, толығырақ кешкі жаңалықтарды айтып беретін боламыз. Сөз өзіңізде. Рахмет, Маржан. Бізбен тікелей байланысқа шыққан арнайы тілшіміз Маржан Жұмабай болатын. Ал біз хабарымызды жалғастырайық. Былтыр 1,3 миллион қазақстандық тойып тамақ ішпепті. Осылайша бір жылда елде дұрыс тамақтанбағандар саны 1,5 есеге өскен. Бұл 2016 жылдан бергі ең төменгі көрсеткіш. Сарапшылар ел азаматтары тамақтарының құнарлылығы 9,2%-ға төмендегенін де анықтапты. Қала тұрғындарына қарағанда ауылдағы ағайын құнарлы тамақ көп тұтынады екен. Қаладағы 845 мың адам тойып тамақ ішпеген. Бұл бүкіл қала халқының 7,5%. Қазақстанда ең төменгі тәуліктік тамақтану нормасы 1861 килокалория. Зерттеушілер азаматтардың құнарлы тамақ ішпеуін, азық-түлік бағасының қымбаттауымен және артық салмақтан арылғысы келетін азаматтар қатарының көбейгенімен байланыстырып отыр. Шымкенттегі жұртты жылумен жарылқайтын мекеме халыққа қарыз болып қалды. Тексеріс жүргізген табиғи монополияларды реттеу департаментінің өкілдері монополист мекеменің тұтынушылардан 27 миллион теңгені артық жиып алғанын анықтаған. Департамент дәйегінше 2021-2022 жылдардағы жылу беру маусымында нөмір 3-ші қуат жылу орталығы қаладағы жылу есептегіші жоқ үйлерден берілмеген жылу үшін ақы алған. Шымкентте есептегіш орнатылмаған үйлердің жалпы аумағы 25 миллион шаршы метрден асады. Енді артық алған қаржы келесі жылу беру маусымы кезінде абоненттердің тұтынған жылуы есебінен шегерілмек. Екі бөлмелі пәтерде 60 шаршы метр болса, 11 теңгеден білсегенде 660 теңге, 700 теңге әр үйге, пәтерге қайтару керек. Ол қараша айында, осы 22 жылдың қараша айында түбіртекте бөлек строкамен тұрып, сол тұтынушылар қайтарылатын болады. Қайтарылмаған жағдайда біз қадағалаймыз, қайтарылу міндетті. Қазақстандықтардың депозиттегі ақшасы 956 миллиард теңге азайған. Ұлттық банк дерегінше жыл басында тұрғындардың есепшотында 16 триллион 400 миллион теңге болса, 6 ай ішінде ол 6%-ға кеміп 15 триллион болыпты. Жинақ қаржысын жаппай шешіп алғандар көшін Шығыс Қазақстан облысы бастап тұр. Өңірде депозит көлемі бірден 17%-ға кеміген. Мұндай үрдіс еліміздің бас шаһарында да байқалады. Жарты жылда елордалықтар банктерден 300 миллиард теңгесін қайтып алған. Еске салсақ, ұлттық банк базалық мөлшерлемені 14%-ға дейін көтерген. Сарапшылардың айтуынша, бұл қадам азаматтардың ақшаны жөн жосықсыз жұмсамай жинақтауына итермелеуі керек еді. Алайда қымбатшылық салдарынан халықтың әл ауқаты төмендеп, тірнектеп жиған қаржысын жаппай шешіп алуға мәжбүр болып отыр.
негізінде базалық пайыз мөлшерінің жоғары болғанында депозиттің пайыздары өседі да азаматтар көбіне жинақтауға ұмтылу керек. Бірақ та біз көріп отырмыз, азаматтар жинақтауға ұмтылайын десе де тұрмыс тіршілігіне қаражат көбірек керек болып жатқан. Өйткені кредиттер қазір қымбаттап кетті, нарықта былайша айтқан кезде артық ақша азайды, сондықтан да азаматтар енді осы депозиттегі қаражаттарын пайдалануға көшуі керек. Елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны күннен күнге артып барады. Соңғы бір тәулікте COVID 330 адамнан анықталды. Науқастардың жартысына көбі Алматы қаласының тұрғындары. Шаһарда 191 жағдай тіркелді. Ал Елордада тәуліктік көрсеткіш 36-ға жетті. Үштікті 28 науқас пен Шымкент қаласы түйіндей. Осылайша пандемия басталғалы елімізде 1,308,207 тұрғын COVID-пен ауырған. Қазіргі уақытта 1734 науқас ем қабылдап жатыр. Оның 263-ші ауруханада, қалған 1471-і амбулаториялық жағдайда емделуде. Жалпы науқастардың арасында 12 адамның ахуалы нашар. Құрметті көрермен, назар аударғандарыңыз үшін көп рахмет. Әзірге арнамызға келіп түскен ақпарат легі осындай. Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын. Аман есен жүдесейік. Мишлен компаниясы ауасы жоқ дөңгелектерді өндірісін жандандыруды ойластырып отыр. Өткен жылы олардың Мюнхенде өткен стартаптар көрмесінде Аптиш жобасын таныстырған есімізде. Бұл жоба толық өлшемді модуль, диск және автокөлікке кәдімгі доңғалақтың орнына орнатылуы керек ауасыз дөңгелек. Аталған корпорация қағаздағы сызбаны дайын коммерциялық өнімге айналдыру үшін 16 жыл уақытын жұмсады. Енді бұрын-соңды болмаған жоба 2024 жылдан бастап жаппай өндіріске енеді. Бұл GM автомобиль өндірушісімен арада бекіген ынтымақтастық келісім арқылы мүмкін болды. Санаққа сенсек, жыл сайын әлемде 200 миллион дөңгелек кәдеге жаратылады. Осы тұста айта кету керек, Optis ауасы жинағы да өміршең болмаса да, оның қызмет ету мерзімі қарапайым нұсқамен салыстырғанда кемінде 3 есе ұзағырақ. Бұл қалдықтардың көлемін азайтуға мүмкіндік береді екен. Осылайша Мишлен экологиялық проблеманы шешуге де өз үлесін қоспақшы. Сондай-ақ, жол көлік оқиғаларын төмендетуге септігін тигізетін көрінеді. Себебі үрленетін камерасы жоқ дизайн жүзінде зақымданбайды, шұқыр тесіктерге соққыларға төтеп бере алады. Осы жылдың күз мезгілі Apple үшін жаңалықтарға толы болмақ. Өз тарихындағы жаңа құрылғылардың кең спектрін ұсынатын компания смартфондар мен планшеттерден бастап ноутбуктерге, ақылды сағаттар мен құлаққаптарға дейін жаңалауға ниетті. Бұл туралы Bloomberg сарапшысы Марк Гурман хабарлады. Ол бұрында Apple-дың жаңа өнімдеріне қатысты бірнеше дұрыс болжам жасаған. Менің ойымша, биыл Apple 4 жаңа iPhone, бастапқы деңгейдегі MacBook Pro, жаңартылған iMac, Mac Pro, MacBook Air және AirPods Pro, онымен қоса 3 Apple Watch, iPad және iPad Pro-ны таныстырады. Бұдан бөлек көпшілік асыға күтіп жүрген Apple-дың AR көзілдірігі де келесі жылдың қаңтар айында таныстырылуы мүмкін. Оның тұсаукесері қай мезгілде өтетіні жайында Гурман мырза хабарлаған жоқ. Электромобильдер саласының даму қарқыны күн санап артып келеді. Бұған әрі жаңа ойыншылардың қосылуы үлкен ықпал етуде. Мәселен, бұдан 5 жыл бұрын нарықта Tesla мен 1.5 компаниялар болатын. Бүгінгі таңда олардың қатары 20-дан асты. Lexus сынды алпауытта бұл нарықтың бір бөлігін алмақ ойы бар. Көктемде жапондық автоөндіруші RZ450 атты толық электрлі кроссоверді таныстырады. Бейнеден көріп тұрғанымыздай жаңа көлік Toyota-ның BZ4X моделінің дизайнына ұқсатып жасалған. Онымен бірге көлікте бір платформа негізінде құрастырылған. Lexus мамандары алғашқы электрлі кроссоверінің Tesla мен Skoda ұсынған нұсқаларына бәсекелес болатынына сенімді. Бізге белгілі ақпарат бойынша Lexus RX400e толық қуатпен 534 км қашықтықты бағындыруға қауқарлы, сағатына 100 км жылдамдықты 7.7 секундта еңсереді. Батарея көлемі 71 кВт сағатына болмақ. Күштік жүйесі екі қосалқы электр қозғалтқыштардан тұрады. Бар ақпарат әзірге осындай, бағасы мен өзге де техникалық мүмкіндіктер жайында алдағы уақытта білеміз.